сонымен қатар қасым жомарт тоқаев бас прокурорды да қабылдады ғизат нұрдәулетов қаңтар оқиғасынан кейін 3070 қылмыстық іс қозғалғанын мәлімдеді оның 2710 мың ұрлық тонау бұзақылық қару ұрлау сынды қылмыстар мемлекетке опасыздық жасау өкілеттіліктерді асыра пайдалану және билікті басып алуға әрекет ету бойынша 15 бес іс ұлттық қауіпсіздік комитетінің қарауында сондай ақ арнаулы прокурорлардың басшылығымен ведомствоаралық тергеу тобы жаппай тәртіп мен терроризм актілері бойынша 179 жетпіс істі тексеріп жатыр тәртіпсіздіктер өршіп тұрған кезде қызметтік ғимараттарды тастап кеткен күшті құрылымдар органдарының лауазымды тұлғаларына да қатысты бөлек тергеу жүргізіліп жатыр осындай әрекеттердің салдарынан алматы қаласында алматы және жамбыл облыстарында құқық қорғау органдарының арсеналындағы 1500 ден астам қару қылмыскерлердің қолына түскен